түсінікті болатын болса, отбасы бақыт мекенім тақырыбында шағын шығарма жазамыз. Менің отбасым тату, анам өте әдемі, ақылды әрі сымбатты. Менің әкем өте мейірімді, батыл және мықты. Ал ең бастысы ол анам екеумізді қатты жақсы көреді. Біз де оны қатты жақсы көреміз. Менің ойымша дүниеде отбасына маңызды еш нәрсе жоқ. Отбасы ол анам, мен және әкем. Әкем кәсіпкер, ол көп жұмыс жасайды. Сондықтан мен әкемді көп көре бермеймін. Ал анам үнемі бос уақытын өзіне арнайды. Кейде мен өзімді ата-анама керек еместен сезінемін. Мен оларды жанды жүзіп қатты сағынамын.